қаңтардың алғашқы күндеріндегі сақылдаған сарайаздың беті қайтқанымен мұздап қалған пәтерлері жылынбаған семейліктер әлі де дірдектеумен күн кешіп жатыр. Қабат-қабат киініп, көрпенің үстіне көрпе жамылған жандардың жанайқайын жергілікті билік білсе де шарасыз күйде. Тоңғанымыздан туған туыс жағалап, жанымыз қалып жүр деген тұрғындардың жергілікті билікке деген өкпесі қара қазандай. Жет айлық немересін көрпеге орап, өзі де қабат-қабат киініп, суық бөлмеде әлдейін айтып отырған 70 жастағы Мария Қызырбек қызы. Жаңа жылға екі күн қалғанда пәтеріміз азынап пана болмай кетті дейді. Күн жылынғанымен пәтер жылынат дегеннен кейуана күдер үзген. Міне ішімде қаншама көпті мен отырым. Көрпенің сыртынан көрпе, көрпенің сыртынан көрпе. Ал сыртынан ана құртқаның шапкасын киіп алып, төбем тоң. Сондықтан міне үй суық. Как Ленинград соғыстағы плакада болған Ленинград секілді. Осы тұрғын үйдің бірінші қабатында тұратын Зухра Қайшубаева күн жылынғанымен үйіміз әлі де суық дейді. Амалы жоқтан терезелерін жылтыр дорбамен тұмшалапты. Үш көрпе жамылып түнде киімшең ұйықтап жүр. Кухняда плитканы қосып тамағымыз ішеміз. Қосып қойып, есігіміз жауып ап кухняны. Мына тоғыз қабатты тұрғын үйдегі жылудың жыры 6 жылдан бері жалғасып келеді. Жаңа жылдың алдында 4 күн мүлдем жылусыз қалған еді. Ал қаңтардың алғашқы күндеріндегі аязда тұрғындар туыстарын паналап кетіпті. Айтуларынша қазандықтан келген жылуды пәтерлерге жеткізетін насос істен шыққан. Ал қаланың жылуға жауапты жылу коммун энерго мекемесінің басшысы Расылхан Жолдасов 2 күн бұрын өткен баспасөз мәслихатында сөз басын семейліктерден кешірім сұраудан бастаған еді. Ең бірінші мен мынау семей халқының жұртшылығынан кешірім сұрағым келеді. Қаланың тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Амантай Өтелбаевтың айтуынша, 1200 көп қабатты тұрғын үйдің тек 420-сы ғана қысқа дайындық құжатын тапсырыпты. Қалғандармен жұмыс істейміз дейді. Ерзат Жанатұлы, Санат Иманғали, Информбюро, Семей. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар Информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.